Хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Жаңа жыл қарсаңында Ақтаудағы әскери теңіз базасында әскери қызметшілердің балаларына жаңа жылдық мереке ұйымдастырылды. Ертеңгілікке 100-ден астам бала жиналды. Алдымен балалар сұлу мен құбыжы қойылымын тамашалап, ары қарай мерекелік шара Аяз ата мен Ақшақар және басқа да көптеген ертегі кейіпкерлерінің қатысуымен ойын сауыққа ұласты. Бүгін әскери теңізшілердің балаларына арналған мерекелік жаңа жылдық іс-шаралар өтті, концерттік шаралар мына Жантөрен театрында. Бұл жерде бала біздің болашағымыз деп айтпақшы, балаларымызға қазірден бастап қуанышты сезім, әскери патриоттық сезімдер берсек, яғни болашағымыз жақын болады. Сол айтқандай, бүгін театрымызда осы іс-шарада концерттер болды, спектакльдер көрсетілді, балаларға ұнады, сыйлықтар таратылды, балалардың көңілінен шықты, ата-аналар да қуанып, балалар да қуанып, мерекелік іс-шара өтті. Мен әскери қызметшінің қызымын. Маған осы кеш өте ұнады, өйткені мында көп ертегі адамдары болды, өте көп ойындар болды, олар маған өте ұнады. Мұнда сыйлықтар алдық, көп және заттар алдық. Баршаңызға осы жаңа жыл жақсы өткізуді және басқа жақсы тілектер тілеймін. Осы келесі жылда осындай жақсы болып өтсін. Жаңа жылдық мерекені ұйымдастырушылар ерекше балаларды да назардан тыс қалдырмады. Және мүмкіндігі шектеулі балалар тәрбиеленетін отбасыларға да барып сыйлықтар табыс етті.